Адамзат болған өмірім аяқталды. Алайда қазір бұрынғыдан да өміршеңдік күшке ие болғандай болдым. Енді екеуміздің де дене температурамыз ұқсас болды. Әлі осындасың Тек ба? көз қарашығың өзгерген екен. Алмасты әшкерелейін деп келдім. Тым қорқынышты іс істеген екен. Ирина несімейді қан сорғышқа өзгерген бала деп ойлады. Қазақ қарбасталардан бұрын айғақтарды көбірек табыңдар, олар сол кезде жетіп келеді. Тәңірім ау, құпиялығымызды сақтап қалу үшін алайда қауіп қатерден құтылуымыз керек. Бұл баланың бізге залал тимейтіндігін дәлелдей аламын. Соғысудың қажеті жоқ, тек бізге айғақ болып, бұл шындықты білген адам жеткілікті болса, әулетіміздің басына ауыр күн туды. Көмектеріңе мұқтажбын. Мен де қосыламын. Біз де Қасқыр қосыламыз. топ сендерге қосылуға пейіл. Мәңгі аман есен боласың.